Елеместің анарынан сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай өте жұмсақ, арасына вареный сгущенка қосылатын булочки дайындайтын боламыз. Алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ендеше біз өте жұмсақ булочкиді жасалу жолына кірсеміз, осындай табамызға жылы суымызды және үстіне жылы сүтімізді құйып, шым-шым тұзымыз, және де 2-3 ас қасық қантымызды салып, осылай венчикпен қантымыз ергенше араластырып аламыз. Одан кейін қантымыз сәл ергесін, үстіне дрожжымызды салып, шамамен 10-15 минутқа көтерілгенше қоямыз. Сосын жұмыртқамызды салып, тағы да бір араластырып жібереміз. Сосын ертілген сармайымызды микроволновкада ертіп, тағы да осылай миксерсіз венчикпен араластырып аламыз. Және де қараңыздар қыздар, оның үстіне мен бір шай қасық разрыхлитель және жарты шай қасық ванилин салып араластырып алдым. Және де осындай ситаның көмегімен, еліктің көмегімен онымызды саламыз. Оның барлығын бірден салып илеп жермеңіздер, себебі әр онның өз тығыздығы болады, әр онның тығыздығы әр түрлі. Сондықтан да қамыр илегенде онды 2 бөліп, 3 бөліп илеп салатын боласыздар. Енді қараңыздар, бетіне сұйық майымызды жағып, осындай жұмсақ қамыр шығады, жылы жерге шамамен 1 сағат немесе 1,5 сағатқа көтерілгенше қойып қойыңыздар. Міне мен қамырым 1 сағаттың ішінде көтерілді. Қараңыздар, жұмсақ үлпілдеп тұр. Енді булочкамызды жасауға кірсеміз. Менің каналым ұнаса, лайк басып, сұрақтарыңыз болса комментарийге жазып кетсеңіздер болады, мен сіздерге толық жауап беремін. Менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар, және де қазақ тіліндегі каналды дамытуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Қыздар, қараңыздар, осылай дөңгелекше етіп барлығын жасап аламыз. Менде шамамен 18 немесе 20 булочки шықты. Осылай оқтаумен жайып аламыз, және де бөлме температурасында ертілген сармайымыз болса, осылай жағып аламыз. Мен деп вареный сгущенкасын қолдандым. Ол әр адамның өз қалауы, қандай түрін қолсаңыздар да өздеріңіз біледі. Бірақ мен үшін вареный сгущенка ол деп сгущенкасы өте жақсы. Және де осылай арасын кесеміз. Пышақпен кесеңіздер де болады, бірақ маған осы ыңғайлы. Осылай формасын шығарамыз. Қараңыздар, қазір мен сіздерге тағы да біреуін жасап көрсетейін. Міне сармайымызды жағамыз. Вареный сгущенкамыз. Көбірек салсаңыз, өзіңізге де дәмділік болады. Пышақпен кессем, мен ана көврегімді тесіп аламын деп пышақпен кеспедім. Міне қараңыздар, бұл менде бірінші партиясы. Осылай 10-15-20 минутқа көтерілгенше қоясыздар, және жұмыртқаның сарысын жағып, шамамен 20-25 минутта қызып тұрған, 180 градуста қызып тұрған пеште пісіріп аламыз. Не қараңыздар, бұл пісу барысы дайын болып пісті, жұп-жұмсақ, өте дәмді. Балаларыңызға міндетті түрде жасап беріңіздер. Рецепт ұнаса, өздеріңізге сақтап алыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Анар Елемес қызы. Ас болсын!